Спортта поклон беру, яғни сәлем беру иіліп сол ширк амалына жата ма? Сәлем берген кезінде басты ию мәселесі қалай? Я ғалымдар екіге бөлінген. Әхлүл хадис ғалымдары мұсылман адам ешкімге басын июге болмайды деп осылай тұтынады. Ол бір жол. Ешкімге бас июге болмайды. Болды. Тіпті сәлем берген кезінде де басыңызды бүйтуге болмайды дейді. Ал енді ғұламаларымыз бертін келе, халафтарымыз әдеп жүзінен, құрмет жүзінен ғұламаларға орнынан тұру, аяғын қолын сүйуді рұқсат береді. Орнынан тұру қиям деп аталады. Пайғамбарымыздың өзі орнынан тұрмаңдар деген сөздері бар. Бірақ пайғамбардың өзі Джафар ибн Аби Талиб келгенде орнынан тұрған. Тұрмаңдар дейді, бірақ тұрған. Не деген сөз? Бұл деген сөз адамды тәкаппарлыққа алып барып, қатты соншалықты сыйлап кетпеңіз, құдай қылып жібермеңіз деп отыр. Ал бірақ сыйластық үшін, жүрегіңіздің құрметі үшін орныңыздан тұрсаңыз болады дейді. Соны ғұламаларымыз айтады. Ұстазыңыз кесе, үлкен құрметті ақсақал кесе, бір жердің ақсақалы әкім кесе, орнынан құрметі үшін тұрыңыз. Оның дінге ешқандай қайшысы жоқ дейді. Сол мағынадағы сәлем үшін, сәлемді білдіру үшін ишара жасасаңыз болады. Бірақ спорт өнеріндегі анау әсіресе мынау Жапонның спорт жекпе-жектерінде жаңағыдай басын сәждеге қойып тұрып сәлем беру енді ағаттық болып кетеді.